Тақтакөпір районы Арал Машқаласынан ең көп жабыр шеккен районлардың бірі. Тақтакөпір мемлекеттік тоғай қожалығының зарулықтары бақыланды. Хам кеншілік Арал теңізінің құрған бөлігін тоғайландыру жұмысларын алып бару үшін 17 түрдегі техника хам аспапларды жеткеріп беру формасында техник жәрдем көрсетіледі. Базарбай Көрінжай өз Тақтакөп мемлекеттік тоғай қожалығы директорлығын азыр 5 жылдан бері алып бармақтамын. 1973 жылы мемлекеттік тоғай қожалығы ашылған. Әзіргі дәуірде біздердің Праон фосфокары жойвары менен біргелікте жұмыс алып барылып жатырмыз. Бізлерге 17 түрлі агрегат техникалар берілді. 4 трактор, присевлер, телешкелер. Әзірге мәметте аралдың құрғап кеткен жерлерінде балаларымыз сексеуіл егу жұмыстары алып барылып атыпты, тоғайзарларды рауажландыру. Бұрынғы жылдары 2,5 гектар егеттім болса, әзірге уақытылары 5,000 гектарға дейін көтеріліп, ұлыма тоғайымыздың рауажлануына жақсы агрегатлардан жеңіліклер болынды. Техникаларымыз әзір преспад борши, кассиелкілер беріліп, Шөфлерді өздерімізде 650-700 басқа шамалас шаруашылығымыз бар. Соларға от шөп прес басып, от шөп жиналып атырды. Келешектегі мақсетіміз, мына президентіміздің сондай талабы күшілі болып тұрды. Өздеріміздің Заматин Жалевич Факировымыздан балықшылықты рауажландыру, құшшылықты рауажландыру, көркашылық деп атырмыз, фаларешілік, құда қалесе, елем соларды рауажландырып, нердегі декоративный көшатларымызды 120 мыңнан астам азы декоративный көшатларымыз бар. Соларды мына шаң, тозаң, доз көтерілген жерлерге егіліп, бір хауаны бір өзіне сулар тартып алатын әр түрлі декоративный нәрлерді егіптіріп жатыр. Гуджи дейді тазыдан әкеліп егілген. Мына теплицаларды әзір егіп рауажландырып жатырмыз. Еледе көркемдестіріп, 1 гектарға дейін теплицаны жеткеріп, дәрімат табу біздердің қозырыш отжағымыздан. Мақсетіміз сол алға қойған. Еледі рауажландыру мақсетіміз бар.